Тағдыр адамды кейде тегіс жолдан сүріндіреді. Көзбен атып, сөзбен шатып, жүз бәлеге іліндіреді. Онысын қойшы, жаныңда жанашыр қалмай жалғызсырағанда, бәрінен, бәрінен түңілдіреді. Сол жаман. Бірақ сен мойыма бекерден бекерге. Өзімнен өзім қашып кетем деп ойлама шетелге. Одан да бойыңнан күш тап та, сарқылмас сабырлы шың құзға өрмеле, мойныңа жүгіңді көтер де. Кешікпей көрде тұр, арайлы ақ күнің күлімдейді. Арқаңа артқаның, жаныңа батқаның білінбейді. Өйткені бұл деген өмір ғой, бітпейтін сынағы көп. Бүкіл жіп үзілсе де, үміттің жібі ешқашан үзілмейді.